Хабарымызды жақан жаңалықтармен жалғастырсақ, Германияның Рейнланд-Фальц аймағында белгісіз біреулер екі полицейді атып кетіп, қылмыскерлер іздестіріліп жатыр. Оқиға Кузель округында болды. Қаза тапқандардың бірі әйел, екіншісі ер адам. Екеуі де тағылымдамадан өтіп жүрген полиция академиясының кадеттері болған. Оқиға кезінде осы өңірде патрульдік қызмет атқарып жүрген. Шұғыл іздестіру шаралары нәтижесінде екі күдікті ұсталған. Бірақ олардың атысқа қатысы бар жоғы әлі белгісіз. Тергеу жүріп жатыр.